қарашы теке. Күндерде бір күн қошқар, бұзау, теке үшеуі жолдас болып, алыс бір сапарға шығыпты. Үшеуі жолда келе жатып, қос ұстай сұлы тауып алады. Сонда қу теке. Меніңше бұзау ағайдың аузы үлкен қой, алдымен бір асасын. Одан аузы кішірек, қошқар ағай екі асасын. Сонан аузы ең кішімен үш асайын депті. Оны екі жолдасы да теріс көрмепті. Сөйтіп үшеуі сұлыны бөліп жеп алып, жалғасты сапар шегеді. Бір жерге келгенде, үшеуінің алдарынан бір өлген түлкі кез болыпты. Мұны кім алып жүреді, дейді қошқар. Сонда теке тұрып, бұзау ағай бізден үлкен қой, мұны сол арқалап жүрсін, депті. Бұған бәрі мақұл болыпты. Үшеуі сол бетімен келе жатып, бір ессіз ескі тамға кез болыпты. Үй ішінде кім бар екен деп, өлген түлкіні далаға қоя салып, кіріп барса, домбыра шертіп түлкі, оны ұйып тыңдап, аю мен қасқыр отырады. Жақсы келдіңдер ғой, төрлетіп жайғасыңдар, домбыра шертсей, деп қу түлкі домбыраны текеге сұнады. Жоқ, алдымен сіз шертіп өнеріңізді көрсетіңіз, деп теке домбыраны өзіне қайтарады. Сонда түлкі домбыраны безеп-безеп жіберіп, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, теке біздің бір түстік, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, қошқар біздің бір күндік, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, бұзау біздің бір түндік, дейді де домбыраны текеге сұнады. Теке домбыраны ала салып, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, түлкі бізге тымақтық, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, айыл бізге төсектік, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, қасқыр бізге ішіктік, мәңгір-мәңгір-мәңгірлек, ал қайрат тамды дүңгірлет, депті. Сонда түлкі, бұлардың соңында аңшылар бар болуы мүмкін, деп маңайды шарлау үшін сыртқа шығып, есік алдында өліп жатқан түлкіні көреді. Бұлар аң аулап жүрген аңшылар екен ғой. Бұл жерден тезірек қашпасақ, бұлар бізді де соғып алады, деп ойлайды да, дереу қасқырмен аюға хабар беріп, өзі қаша жөнеледі. Оның артынан аю мен қасқырда зытып береді. Десе де, қарны ашқан қасқыр алақтап, олардың соңында қалып қояды. Қасқыр бұлар не істер екен деп, тамның сыртынан тыңдап тұрады. Бір кезде текенің, әлгілердің өзін қорқытып жібергеніміз ай, деп күлгенін естиді. Не айтып тұрсыңдар? Қотеке, алдымен сені жайратпасам ба? Деп қасқыр оларға тап береді. Ана үшеуі тұра қашады. Ызаланған қасқыр олардың соңынан қуа жөнеледі. Олар қаша-қаша бір жерге барғанда алдарынан бір үлкен ін кез болады. Үшеуі соған кіріп кетеді. Іннің екінші жағы тесік екенде арттан қуып жеткен қасқыр інге басын сұға бергенде теке аңдып тұрып қасқырдың басын мүйізімен қыса қойыпты да. Ал қошқараға шамаң болса ұмтыл, депті. Сол кезде қошқар іннің енді бір жағынан шығып қасқырды келістіріп тұрып сүзіпті. Жаны мұрнының ұшына келген қасқыр ойбай салып зорға құтылыпты. Үрейі ұшқан қасқыр басқа қасқырларды жинап қайта шабады. Қасқырлар тобын көрген қошқар, бұзау, теке бір бағытты бетке алып қаша жөнеледі. Олар қаша-қаша бір жерге келгенде алдарынан бір бәйтерек кез болыпты. Теке алдымен бұзау мен қошқарды теректің басына шығарып жіберіп, өзі ұрымтал орынға тұрады. Бір заманда ентігіп жеткен қасқырлар, енді бұлар құтыла алмайды, деп бірінің үстіне бірі шығып, теректің басына жақындайды. Сол кезде теке тұрып, жақсы болды, мына қасқырлар өліміз деп келген екен. Ал қошқараға, мен қысқышымен тұмсықтан қыса берейін, сіз балғаңызбен соғып құлата беріңіз, депті. Сонымен алғашында таяқ жеген қасқыр ең астында тұрса керек, қорқып қалған сорлы текенің сөзін естіген заманда тұра қашады.
оның үстіндегі қасқырлардың бәрі құлап түсіп, өлгені өліп, мертіккені мертігіп, саулары әлгі қасқырдың соңынан тұра қашады. Сөйтіп, текенің айласымен үшеуі қатерден аман құтылыпты.